Ассалаумағалейкум, достар! Сендермен бірге Өзен Плей каналы. Каналға қош келдіңдер, достар. Каналға тіркелейік, лайк басайық, комментарий жазып отырайық, достар. Бүгінгі біздің ойнайтынымыз кешегі Prison Break'тен ойынның екінші часы. Кеше легкий режим ойнадық, достар. Бүгіннен жесткий режим ойнап көрейік, достар. Көрейік, қызықты болады ғой, өте аламыз ба, өте алмаймыз ба? Бастайық, достар. Мына, достар, мына жесткий режим. Кеттік. Кешегідей вентиляцияға мініп кетеміз, лестницалармен секіріп. Кроватқа секіреміз. Түсіп кеттік, достар, төмен қарай түсіп кеттік. Ойынның графикасы 3D болған соң ар жақ көрініп тұр да. Кеттік, достар. Жоғары қарай көтерілеміз. Мына жерде стрелка көрсетіп тұр, стрелкамен жүреміз, достар. Басқа еш жаққа кетпейміз. Мына тесік бар екен. Мына жерде уш ашып қойыпты, достар. Мына жерде уже жерге химический не төгілген екен, элемент, бочка төгілген болып тұр ғой. Мынаған охранник күйіп қалмайды, бірақ біз түссек күйіп қаламыз, достар. Қаштық, қаштық. Артымыздан қуып келатыр. Кеттік, кеттік, жоғарыға көтерілеміз, достар, жоғарыға, лестницаға көтерілеміз. Мына артымыздан келе жатыр ғой мынау. Мынау Барридің басқа түрі, мына охранник. Барридің екінші түрі болып тұр ғой. Кеттік, мына камералардың алдымен жүреміз. Мына жерде лазер қойып қойыпты, достар. Кешегі легкий режимде лазер жоқ еді ғой. Мына жерде стена бұзылған. Лазер бар екен. Кеттік, достар. Мынаған кіріп кетеміз. Мына жерге мина қойып қойған ба, достар, не істеген? Жел бар, еще мина бар екен, достар. Кеттік, достар. Лестницаға мінеміз. Вентиляцияға кіреміз. Бұл жақта лазер қойып қойыпты, құтта-құтта лазерлер. Мына кислотаның деген дауыс шығып жатыр, достар, көпірік шығып жатыр. Мына рычагты басамыз. Мост ашылды, достар, мост. Мостқа түсеміз. Мост пен вентиляцияға мініп кетеміз, жоғарыға шығамыз. Рекламаны басып тұрайықшы, реклама шығып тұр ғой. Достар, коктейль ішіп алайық. Скорость көбейтеді ғой, скорость, скорость береді. Кеттік. Мына лазерге түсіп кеттік, достар, лазерге. Лазерге түсіп қалдық қой, лазерге. Жерге түсіп кеттік. Мына коктейль ішкесін, достар, прыжок. Кәдімгі дұрысынан болады екен прыжок. Алысқа секіре алады екен. Хард режим, уже жесткий режимде, достар, ойын қиындау болады екен. Лазерге түсіп кетіп керек, достар. Мына жерге түсіп кеттік. Достар, сізге ойын қалай? Жалпы мына ойынды ойнап көрдіңдер ме? Ойнап көрсеңіз, комментарийға жазып отырыңызшы, айтып отырмын. Жалпы қалай болды сендерге? Мына жерде пока лазер жоқ. Лазер жерде бар екен да. Лазер бар жермен жүрмейміз. Лазер қойып қойыпты да бәр жерге. Кеттік. Оп. Мынау тек секіретін жерлер екен тек. Болды, өттік, достар. Рекламаны алып тастайық. Сол баяғы вентиляция ғой. Roblox'тың ойындарының көбінде уже вентиляция бар да. Ойынды солай қызықтырып қойған болып тұр ғой. Вентиляция болса қызық болады деп. Кеттік, достар. Жерге түсеміз. Мына жерге бірдеме төгіліп тұр ғой. Баспау керек та. Мына жерде стекло сындырамыз, достар, айтқанша алдын ұмытып қалдық. Разбитое стекло дейді ғой. Иені басып тұрамыз, достар, клавиатурада иені басамыз, стекло сынады. Кеттік. Библиотеканың кілтін табу керек, достар. Библиотеканың кілті болу керек мына жерде. Охранник кадр. Кілт осы жерде болу керек, негізі кілт. Табайық, достар, кілт деген стрелкамен көрсетіп тұр екен ғой. Біз библиотеканың өзіне барып жүрік, ол жерде кілт жоқ. Ол жерде есіктің өзі тұр ғой. Кілт не тұр ғой, достар? Кілтті алдық та. Библиотекаға барайық. Охранник қайда екен? Охранник осы жерде жүр ғой. Көрінбей кетіп қалайық. Артта қалып қойды ғой. Артымыздан шығатын шығар қазір. Либрары деді ғой, библиотека мынау. Аштық, достар. Есік жабылып қалды да. Мына жерге миналар қойып қойыпты уже. Рычаг бар мына жерде. Ашылды ғой, мына жер ашылады. Осыған кіреміз, достар, жердің астына үңгірге кіреміз. Минаға түсіп кетпеу керек, мына мина қойып қойыпты. Сол жердің астымен жүреміз. Шахты ма, бір катакомба сияқты ол мынау. Светтер қойып қойған, біреу жанса, біреу жанбайды. Мына жер тірек қойыпты ағаштармен, құлап кетпесін деп. Күтейік, достар. Мына шығып кіретін шығар ұшты. Екі жақта рычаг қоятын еді ғой. Біреу кетті, достар. Екіншісін не қыламыз? Достар, мына оттың шетімен жүрсек адам күймейді екен негізі. Оттың шетімен жүру керек екен. Кеше ойында мен соны білдім да. Мына шашып тұр ғой аузынан. Шетімен жүру керек екен. Жерге түсіп кетпеу керек, достар. Жерге түсіп кетсек өліп қаламыз. Өттік. Мына келгенін күтеміз. Кіріп кетті. Кіріп кетті. Мына күтейік. Ойын қызықты екен, достар. Жаңа айтады ғой орыстар. Захватывающий ойын екен. Адамды қызықтырады екен. Мына жоғары мініп кетеміз мына ағашпен. Завершите цену дейді ғой. Көпірмен жүреміз. Достар, ана жерде охранник бар ғой. Рычагты басу керек. Кеттік. Ұсталып қалдық қой. Бұл жерде қашатын жер жоқ уже. Главное, рычагты аштық қой. Рычаг ашылды, енді қашуға болады. Қашайық, достар. Кеттік, кеттік, кеттік. Артымыздан қуып кетті, достар. Жоғарыға шығамыз. Лақтырамыз. Классно. Мынау деген не ғой? Индейка ғой. Кетті, достар. Жарылатын шығар. Жарылды ғой. Ойын уже. Ойын первый лицодан көрсетіп кетті уже. Первый лицомен кетеміз. Кетті, достар. Завершить цену дейді. Мына жердің астына кіреміз. Қызыл кірпіштен қалған екен ғой, тастан қалған. Не бар, мына жоғарыға шығамыз. Рычаг бар сияқты ғой да. Ағашты алайық. Алайық. Ағашты пайдаланып өтіп кетеміз, достар, а то мынау арасы алыс қой, секіре алмаймыз да бұл жерде. Өтіп кеттік. Жерге құламау керек, жерден кислота ма бірдеме ғой, күйіп қалатын сияқтымыз ғой, үстіміз күйіп қалады. Жоғарыға шығайық, жоғарыда робот бар ма екен? Гранатомет па бар, басқа ойын бар ма? Гранатомет па ол жерде дұрыс. Мынау не, жұмыртқа ма бірдеме атады? Кетті, достар, жарылды. Тым да істей алмады. Жарылды. Ворота, ворота ашылды, достар. Ворота ашылды, түрмеден қашамыз. Осы үлкен түрме болып тұр ғой мынау міне. Prison деп тұр ғой. Prison деген аударғанда сол қазақша түрме ғой, орысша тюрьма. Осымен ойын бітті ғой, достар. Баридағыдай бізде машина ештеңе күтіп тұрған жоқ қой мына жерде. Тек жан жаққа көзіміз қараған жаққа қашатын болып тұрдық қой. Достар, жақсы онда. Бүгінгі мына ойнаған ойынымыз Prison Break'тің екінші жасы ғой енді. Мынадан кейінгі үшінші жасы жоқ мынада. Енді келесі бөлімде бұйырса Roblox'тың басқа ойындарын ойнаймыз, достар. Каналға тіркеліп отырың, коммент жазып, лайк басып отырың, достар. Каналға поддержка берейік, қазақша контент, қазақша ютубқа. Кездескенше, достар, сау саламат, аман болыңдар. Давайте.